Армысыз қадырменді оңтүстік арнасының көрмені. Тікелей эфирде түскі уақыт хабары. Шәкен Аймановша айтсақ, адамның өзін-өзі сахнадан көріп, өзін-өзі түсінетін орын ол театр. Хасылудың көз жасындай мөлдіреген өнерді де Ғабит Мүсірев театрға теңеген. Шымкент шынайы өнердің ордасы. Бүгінгі түскі уақытта дәл осындай әртүрлі жанрды қамтитын театр өнер ордасынан мамандар шақырып отырмыз. Арна қосулы болсын. Хабарымыз тікелей эфирде жүріп отқандықтан 53-94-72 телефонына хабарласып, өздеріңізді сауалдарыңызды қоюға мүмкіндік бар. Және 8700-658-85-81 номеріне WhatsApp арқылы SMS жаза аласыз. Ал мен студия қонақтарымен таныстыра өтейін. Нұрмағамбетов Мұратбай Қуантқанұлы Шымкент қалалық Әзіл-Исхақ және Сатира театры директорының орынбасары, Мамытханова Шолпан Құрманғазықызы Шымкент қалалық Қуыршақ және Жасөспірімдер театрының әдебиет және жарнама бөлімінің меңгерушісі, Сейдазимов Жасұлан Бастарбекұлы Шымкент қалалық опера және балет театрының көркемдік жетекшісі. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Театр бұл күрделі интеллектуалдық гармониядан тұратын үш жақтан бірдей қиыннан қисқан сахналық өнер деп Сағат Әшімбаев айтып кеткені, бұл күрделі өнерді алып жүру кімге болса да, қай өнер адам болса да оңай тірлік емес, бірақ дәл осы театрға кіре қалған адам керемет күй кешіп шығатында қасиеті бар. Қазіргі таңда осы театрларымыз халықтың жүрегінен қалай орын алып жатыр? Нарық дейміз, нәует дейміз халық басына түскен. Осы жөнінде айтып отырсаңыздар. Бәрекелді. Қайырлы күн, құрметті қала тұрғындары, қала қонақтары. Әрине, театр деген үлкен мәдениет орны. Жалпы енді біздің Әзіл-Исхақ және Сатира театры өздеріңізге белгілі республикамызда жеке дара театр. Енді Сатира театрының өзге театрлардан ерекшелігі біздің театрда түрлі комедиялар, драмалар, сонымен қатар сазды, думанды қойылымдар өткізіледі. Енді жылдық жоспарға сәйкес театр өз жұмысын уақытысымен жасап, көрермендерге қуаныш сыйлап келе жатыр. Соның ішінде біздің театрымызда өзі көп деген ұлттардың тілдерінде сахналанған қойылымдар бар. Соның ішінде қазақ, өзбек, қырғыз, орыс, әсетин, тағы басқа тілдерде қойылымдар дайындалған. Бүгінгі таңда театрда 20-дан астам репертуары бар. Оның ішінде драма, комедия, сазды думанды қойылымдар. Биылғы жылда жылдың басынан бері бірнеше осы қойылымдарды қойып, халықтың көңілінен шығып жатырмыз. Әрине, өздеріңізге белгілі мына елдегі жағдайға байланысты жаңағы пандемия дедік. Алған жоқпыз ба сол кезде? Әрине, өкінішке орай осы шектеулерге байланысты біздің көрермендеріміз азайыңқырап қалды. Дегенмен де енді берілген рұқсатқа байланысты біз әр ай сайын жаңағы 50%, 30% сондай театрға көрерменді қамтуға байланысты өзіміздің жоспарлы қойындарымыздың барлығын қойып отырдық. Сатира театрына кімнің болса да барғысы келетін шығар енді. Күлгісі келеді, жақсы бір нәрсе естігісі келеді, көңілін көтергісі келеді деген секілді. Қуыршақ пен операға ше? Бізде де жаңғы атауы айтып тұрғандай, Шымкент қалалық Қуыршақ және Жасөспірімдер театры. Яғни біздің театр екі бағытта жұмыс жасайды. Жас
өрендерімізге, болашақ ұрпақтарымызға, және жас өспірімдерімізге. Яғни, біздің тұрақты көрермендеріміз бар, оны мақтанышпен айталамыз. Бізде қазір әлеуметтік желі дамыған заман ғой, әлеуметтік желілерде, әлеуметтік сайттарда, тикетон бар, басқасы бар. Бізде тұрақты жаңа билет сатып алушылар, және уақытын бізден сұрап, жаңа қазіргі сенбі жексенбі уақыттарға қойғызып, сұраныспен қойғызып жатқан көрермендеріміз бар. Оны қуанышпен, зор мақтанышпен айталамыз. Ал қазір біз оған қалай жеттік? Жаңағы біздің қазір балаларымыз жазғы уақытта да бос уақытын тиімді пайдалану үшін олардың жаңа бос уақытында дұрыс жаңағы ой өрісін дамыта білуіне үлесімізді қосу үшін біз жазғы уақытта да жұмыс жасап жатырмыз. Яғни екі ауысымда біздің театр қызметкерлері екі ауысымда демалысқа шығып жатыр. Қуыршақ театр мен жасөспірімдер театр бағыты екі бөлік демалысқа шығып жатыр. Біз сондай жаңашылдыққа көштік десек те болады. Енді биыл өздеріңіз білесіздер, балалар жылы 2022 жылы балалар жылы болып жарияланғандықтан біздің алға қойған мақсаттарымыз жақсы орындалды десек те болады. Көрермендеріміз жақсы қабылдап жатыр. Бізде жасөспірімдер бағытында, мысалы, биыл Ахмет Байтұрсыновтың 150 жылдығына орай Ахмет реквиемі сахналанды. Ол үлкен мақтанышпен айтсақ та болады, біздің республика көлемінде Ахмет Байтұрсынов туралы қойылым жоқтың қасы екен. Біз соны зерттей келе қостанайлық жаңағы драматург Ақылбек Шайхметтің Ахмет пьесасымен танысып, сол жақтан арнайы келген режиссер, жас жігіт, біздің сахнамызда, біздің театрда осы Ахмет реквиемін сахналадық. Оған автордың өзі келді. Құдай қаласа, осы 42 айында Қостанайға арнайы шақырту алдық, Батыс Қазақстан облысына. Гастрольдік сапарымыз бар, жоспарланып отырған. Ол жақта үлкен фестиваль өтеді екен, Хадиша Бөкеев атындағы театрда. Сол жаңа фестивальдерге қатысып, өзіміздің қойған Ахмет реквиемін жоғары деңгейде алып шықсақ деген ойымыз бар. Енді сіздердің көрермендеріңіз жаңағы балалар мен жасөспірімдер, сіздер Гамлетті де қойдыңыздар. Қойдық, иә. Бұл енді Гамлет балаларға ауырлық еткен жоқ па? Жоқ, оның қабылдауы, сіңіруі. Жас шектеуі бар. Оның жас шектеуі бар. Яғни бізде әр қойылымның 2 жастан жоғары, 6 жастан жоғары, 12 жастан жоғары және 16-дан жоғары жас шектеуі бар. Яғни Гамлет Шекспирдің ұлы жаңағы классик туындысы ғой. Оны қуыршақ бағытында да алғаш біз сомдаппыз. Біз сахнаға шығарыппыз дегенде жақсы жаңалығымыз бар. Енді ол қабылдау өте жақсы өтті. 16 жастан жоғары болды. Ол 16 жастан жоғары. Яғни қабылдауы жақсы болды, көрермендердің сұраныс бар. Опера және балет театрына баратын халықтың қарасы көп, бірақ дегенімен орыс тілінде қойылған дүниелерге біздің орекеңдер көбірек келеді екен. Әрине. Ине шаншитын жерде болмайды. Сонда бұл қазекемнің қызығушылығы аздау деген сөз ба? Қалай ойлайсыз? Жалпы опера және балет театрының жалпы репертуарын алып қарайтын болсақ, қызметі, жұмысы, оның барлығы өте күрделі. Біздің мынау мегаполисімізде, үшінші мегаполисімізде опера театры біреу, жалпы республикамызда үшінші жас опера және балет театры болып табыламыз. Біздің театрымыз, жалпы опера балет театры өзге мынау өңіріміздегі басқа театрлармен салыстыруға келмейді. Жұмысы өте күрделі, сондықтан да біз өзіміздің сол опера және балет театры деген атқа лайықты біздер репертуарларымызды жасаймыз. Одан бөлек әртістеріміздің шама-шарқына қараймыз. Біз жас театр болғаннан кейін мінекей 14-ші сезонымызды жауып, 15-ші сезонымызды міне алдағы уақытта ашқалы отырмыз. Біз әртістеріміздің қабілетіне де қараймыз. Бізде опера және балет театрында әрбір қойылым, спектакль жанды дауыста өткеннен кейін ол өте қиын. Біз бір операны қалың көрерменге жеткізуіміз үшін, жоғары деңгейде жеткізуіміз үшін ол жерде 100-ден аса қызметкерлер қызмет атқарып, сахнаның
өзінде және сахнаның сыртында қызметкерлер бар дегендей. Сондықтан да бізде қазіргі уақытта репертуарымызда тек орыс тілінде ғана емес, шет тіліндегі операларымыз бар, және де қазақ тіліндегі өзіміздің қазақтың ұлттық опералары бар. Жалпы опера жанры ол қазақтың ұлттық операсында, шетелдік әлемдік деңгейдегі операнында және басқа да тілдегі операларды да шама шарқысы жеткенше алып шығуға жалпы міндетті. Біз осы жерге Жұмашай атындағы Қазақ академиялық драма театрында басшысын шақырған болатынбыз, белгілі себептерге байланысты енді біздің хабарымызға қатыса алмады. Бірақ дегенмен де жаңа маусым келе жатыр, иә? 42-те біз тағы да театрдың ашылуын жасаймыз. Қай театр болсын, маусым ашылады. Қандай бір жақсы жаңалықтармен қуанта аламыз көрерменді? Біз мысалы, мен айта кетейінші, бізде жаңа айтып отырсыз ғой, жаңа маусым деп. Біз жаңа маусыммен қатар мерейлі маусымымызды ашқалы отырмыз. Яғни біздің театр 40-шы мерейлі маусымын сахнасын түргелі отыр. Оған біз қазір жаңа балалар жылына орай Винни-Пух үлпілдек Винни атты кішкентай бүлдіршіндерімізге арналған ертегіні сахналап жатырмыз. Қазір қазақ тілінде, орыс тілінде, екі тілде, екі бағытта, екі тілде де бізде жүреді. Бір қуантарлық жағдай, бізде барлық ертегілер, барлық қойылымдар мүмкіндігінше екі тілде қамтимыз. Қазір арнайы біз Алматыдан Антон Зайцев, белгілі режиссер, және Юлия Чернова, қойшы, суретші, арнайы шақырттық ол кісілерді, қазір өндірісте. Яғни күні кеше ғана бізде көркемдік кеңес өтті. Көркемдік кеңесте эскиздері, сахналық жаңағы декорациялары, киімдері барлығы талқыланып бекітіліп өндіріске жіберілді. Құдай қаласа, сіздердің эфирлеріңізді пайдалана отырып 5-ші 42-те біздің Шымкент қалалық қуыршақ және жасөспірімдер театрының 40-шы мерейлі маусымының ашылуында күтеміз барлықтарыңызды. Опера балет театры ше? Қандай жақсылығымен, жақсы бір жаңалығымен қуантады? Опера және балет театры қазіргі уақытта мінекей мынау алдыңғы өткен карантиндік шектеулерден кейінгі өзгерістерге тоқталып өтетін болатын болсақ, қазіргі таңда опера және балет театрының деңгейі біршама артты. Ол бағанағы әртістеріміздің деңгейі, сонымен қатар мынау біздің театр қоржынындағы репертуарларымыздың да арасында біршама өзгерістер пайда болып, одан ол жоғары деңгейде қайта сахналанған операларымыз болды. Біз мінекей бүкіл әлемдік деңгейдегі мінді жуырда ғана Золушка операсын, Россинидің Золушка операсын сахналадық. Ол екінің бірі қоя бермейтін өте күрделі опера. Қойылым. Сондықтан да сол біз қысқа уақыттың ішінде мынау сонау Италия қаласынан, Италия елінен Алла Симония Шевелей ханымды шақырдық. Ол кісі профессор, әрі вокалдық жанрдан консультант, әрі қоюшы режиссер ретінде келіп бізге бір айдың көлемінде әртістерімізбен жұмыс жасап, әртістеріміздің басқа қырынан танытты. Бізде жалпы әр қойылымда әрбір әртістің өзінің бір ерекше қабілеттері туады және басқа қырынан өзін ашады. Бір әртістің бір операда рөлі ашылмай жатқан болса, бір операда оның рөлі өзіне табиғатына жақын болып келеді. Сондықтан да біздің қазір айтатын жетістіктеріміз өте көп. Яғни сіздер Золушкамен ашпақсыздар, иә? Золушкамен біз 14-ші сезонды жаптық. Біз, Құдай қаласа, осы тамыз айының 27-26 жұлдызы күні біз Тасқын Жармұхамбеттің Домалағана операсыменен театрымыздың шымылдығын ашамыз. Керемет. 21-ші жылы Тасқын Жармұхамбеттің жаңа операсы жазылды. Мына Домалағана өздеріңіз білесіздер тарихын. Бұл біздің театр тарихында ғана емес, жалпы қазақ өнерінің, қазақ опера өнерінің, ұлттық өнерінің тарихына енген біздің мынау оңтүстік өңіріндегі өте жас театрдан шыққан өте жоғары деңгейдегі опералардың бірі болып табылды. Біз бұл операны бір мезетте, бір сезонда 31 рет сахналадық. Одан бөлек Астана қаласындағы, Нұрсұлтан қаласындағы Астана опера балет театрында барып, гастрольдік сапармен барып келдік. Одан бөлек Қарағандыға барып келдік. Алдағы уақытта басқа да өңірлеріміз бізді шақырып отыр. Алматы,
сонымен қатар Қызылорда, Түркістан қаласына біз жоспарлап отырмыз Домалағана операсын. Бәрекелді. Ал енді Сатира театры маусымын қашан ашады, қандай қойылыммен ашады? Жаңа маусым қазір тамыз айының басынан басталып жатыр. Біздің әртістеріміз, актерларымыз, актрисаларымыз келіп жаңа дайындық үстінде. Әрине, жалпы мен жаңа айтып өттім, ол біздің театрда драмада, комедияда, сазды думанды қойылымдарда, сонымен қатар ертегілер де бар. Соның ішінде атап айтатын болсақ, Қараша қазда қайтқандар драмасы, Әке тағдыры драмасы, Өзіңі өмір сыйла заманауи драмасы, сонымен қатар бізде мына музыкалық сазды думанды қойылымдар бар. Енді өздеріңізге белгілі, бізде қазір жоғары дәрежелі әртіс, театрдың көркемдік жетекшісі Уәли Әбдірайым деген мырза, білесіздер. Осы Уәли Әбдірайым ағамыздың өзі аптыр ретінде бірнеше сазды, думанды қойылымдарды қойып отырады. Жаңағы өздеріңіз көп болдыңыздар, қауіпті вирус кешегі жағдайға байланысты бірнеше рет сақыранып, бүкіл көрермен риза болды. Қызық көрейік. Әйелдер күніне арнап, әдемінің әдемілігі әйелде деген. Автор деп айтып отырсыз, Уәли ағамызды. Байқасақ, сіздер режиссерді да, драматургты да, қоюшы режиссер барлығын сырттан алдырып жатсыздар. Басқа қаладан алдырып жатсыздар. Жоқ, ол әр кезде емес. Мен осыны айтайын деп отырып, әр қаладан алдырып жатсыздар. Сіздер де шетелден алдырып жатсыздар. Біз неге осындай сырттан алдырамыз? Өйткені өзімізде маман мәселесі тапшыма дегенде сауал туындайды. Мен осы сұраққа жауап беріп өтейін. Жалпы опера және балет театры болғаннан кейін әлемдік деңгейде опера және балет театры деген ол өнердің ең биік шыңы деп айтылады. Ол біздің сырттан, шетелден мамандарды шақыруымыз, ол біздің театр тәртібінің күнтізбесінде жалпы енгізілген, ол табиғи, былайша айтқанда, ол театрдың өзінің күнделікті күнтізбесінде жүзеге асырылатын талабы болып табылады. Біз өзіміздің де осы өңіріміздегі Қазақстан Республикасындағы режиссерлерді шақырып жатырмыз. Ал біздің режиссерлер сыртқа шығып, басқа бір театрларға қойылып келетіндей мүмкіндік бар ма? Енді ол жағынан аса мен айта алмаймын. Қазір негізі опера режиссерлары жетіспейді. Кім аз? Тым аз. Мен осы жөнінде де кішкене тоқталып өткім келеді. Бізде мынау өнер ордаларын ашып, осындай жас таланттарымызды, өнерлі азаматтарымызды осындай өнерге баулсақ, осындай режиссура болсын, кино режиссура болсын, драмалық болсын, қуыршақ болсын, опера болсын, міне осының бәрін жеке-жеке дара өзінің бір режиссурасын оқитын арнайы болғандықтан өнер институтын ашса да оқу орны болғанын мен ал мен айтар едім мысалы қазір сіздерде айтып жатсыздар сіздерде ол жаңағы бекітілген заң өздеріңізде ережелеріңізде бар ал бізде жоқ ондай емес дегенмен ол іс тәжірибе алмасу деп біз қараймыз мысалы Алматыдан алып шақыртып жатырмыз жаңағы режиссерді Оралдан келіп жатыр қой олардың көзқарасы басқа мысалы Ерсайын Төлебай ағайдың да бізде жаңағы несі бар репертуарымызда боздаған бойдақтар комедиясы да бар біз жаңағы қуыршақ және жасөспірімдер театры ғана емес жаңағы Мұрат ағамыз айтпақшы сатира театрының да бізде комедиялары да бар біздің репертуарымызда ол дегеніміз біздегі жаңағы театрдағы мамандардың жаңағы іс тәжірибе алмасуы деп қабылдаймыз біз олар көру керек жан жақтың ол кісінің постановкасында жаңағы қойылымында қалай шықты өзіміздегі режиссердің қойылымында қалай шықты ол жаңағы ертегі әр түрлі көзқараспен режиссерлық шешімге байланысты болады ғой сондықтан бізде бұл жерде іс тәжірибе алмасу басымырақ басқа режиссерлардың осы театрларға бірақ дегенмен бізде драматургияның ақсайтыны рас ол деген жеткіліксіз әсіресе сатира жазатын бізде авторлар жоқ өйткені көркемдік кеңестер болып жатады театрларда комедиялық жанрдағы қойылымдарды жаңағы сіз айтқандай өзбектен қырғыздан тәжіктен алып соны аударып қоятындай дәрежедеміз
біздің енді Шымкент қазақ өнердің тұнып тұрған ордасында бұл нәрсеге тоқталудың өзде дұрыс дегенмен де басқа республикадағы басқа облыстарға қарағанда біздің өңірімізге бұл өнерге деген құлшыныс, өнерге деген жалпы мақабат, қабілет жоғары. Мысалға жаңа айтып жатсыз ғой, сырттан режиссер шақыру деген. Ол әрине тәжірибе алмасу барлық театрларда болу керек. Мысалға бізде шақырамыз сырттан. Біз сырттан Бархатбек Ханапин деген режиссерді шақырып, әумесерлер, Саймонның әумесерлер атты комедиясын қойдық. Өте жоғары дәрежеде шықты, халық риза, бір ремет, бірнеше рет қойдық оны. Осындай сырттан шақырулар болып тұрады. Әрине, біздің режиссерларды шақыру, ол сырттағы сұранысқа байланысты. Енді жаңа айтып отырсыздар ғой, мысалға сатира жазатын шыны керек. Бүгінгі таңда сатириктер аз. Жоқтың қасы. Дегенмен де біздің енді театрымызда өзі сатира театрын ашуға мұрындық болып, жаңағы осы театрды ашуға үлкен күш салған, үлес қосқан біздің жаңағы Уәли Әбдірайым ағамыз бен Жүсіп Ақшорай ағамыз. Бүгінгі таңда біздің негізгі осы қойылып жатқан қойылымдарымыздың көпшілігін 70%-ын сол өзімізден бүгінгі таңда театрымыздың көркемдік жетекшісі Уәли Әбдірайым ағамыз өзі жазады. Соның ішінде жаңа айтып отырсыз ғой, енді қала халқын қандай үлкен жақсы туындымен қуантасыздар деп. Біз енді қазір жаңа маусымға келіп, әртістеріміз үлкен дайындықтың үстінде, қызу дайындықтың үстінде. Бұл белгілі драматург Кенжебек Ахметов ағамызбен осы өзіміздің Уәли Әбдірайым ағамыздың туындысы Шымкент көрікті мекенім атты танымдық, музыкалық танымдық комедиясы дайындалып жатыр. Бұл енді үлкен форматта болады, жан жақты бір жағы заманауи қойылым. Енді бұл қойылымды біз енді осы 42 айының 22-сі мен 25-сінің арасына деп қазір жоспарлап отырмыз. Енді осы эфирді пайдаланып, менде қала тұрғындарына, қонақтарға жарнамалап өтейін. 42 айының 22-сі, 25-сі жұлдызы арасында біз бұл қойылымды біздің театрымыздың көрермен орындығы аз. Бар болған шектеулі 176 орын. Сол себепті біз енді басқарманың әкімшіліктің келісімімен Шанин атындағы Академиялық қазақ драма театрында қоймақшымыз. Жоспарлап отырмыз. Театр дейміз. Театрдың ішін құрайтын оның режиссердан кейінгі етпен сүйегі актерлар. Театрда актерларға берілетін қандай мүмкіндік бар? Біздің қазақ үйі жоқтың күйі жоқ дейді. Біздің актерлардың күйі қандай дәрежеде дәл қазіргі таңда? Осы қанда тоқталайық. Жалпы айтар едік, иә, дұрыс қозғап отырсыз. Бізде көпшілігі жастар, көпшілігі емес, түгелдей жастар бізде. Жас семьялар, жаңадан отау құрғандар. Енді өкінішке орай жаңағы пәтермен сырттан келгендеріміз бар, осы қаладан пәтер жалдап тұрады. Енді амал жоқ басқа. Күнелтіп жатыр. Яғни мемлекетте өнерді, олар өнерді сүйеді, мәдениетті сүйеді, осы жалпы осы өзі оқыған мамандықты осын таңда кіргеннен кейін таңғы сағат 9-дан кешкі сағат 9-ға дейін десек те, жаңа біздің әртістеріміз қозғалыс, ізденіс, жұмыс үстінде жаңағы былай айтқанда жатар орынға үйлеріне барады, ол үй жаңағы пәтер, жалдамалы пәтерлер. Өкінішке орай, иә. Демек мемлекеттен ешқандай мүмкіндік қарастырылмаған. Әзірге жай жатақхана деген секілді. Әзірге, иә, біз бірақ өтініш жасап жатырмыз. Мүмкіндік болса. Театр басшылығының қаперінде жүретін дүние. Әрине, ол бірінші ұстаным, театр басшылығының бірінші ұстанымы. Сіздерде жағдай қалай? Бізде де бұл жағынан айтатын болатын болсақ, иә, өте күрделі мәселе.
біздің театрымызда жас театр, әртістерімізде жас. Опера жанрындағы әртістеріміз негізінде жалпы санаулы, жалпы Қазақстанның елінде. Сондықтан да мынау жатаққана мәселесі, үй мәселесі біздің театрымызда әсіресе өте өзекті мәселе. Себебі біз сырттан шақырамыз әртістерді көбісінде. Неге? Себебі біз біріншіден іс тәжірибе алмасу, екіншіден біздің театрымыздың репертуары күрделі. Біз мынау көрермендеріміздің сұранысы бойынша біз операларымызды қойған кезде біздің әртістеріміздің де жетіспеушілігі бар. Сондықтан сырттан шақырамыз. Біз сол сырттан шақырған әртістерімізді жатқызатын орын жай таппай қиналатын кездеріміз болады. Әрине, айта беретін болсақ, мәселелер көп. Енді театрымыздың да біздің қазір жағдайы, ахуалы, былайша айтқанда ескі ғимаратта отырмыз. Жаңа театр соғылса екен дейміз. Әлемдік деңгейдегі театрға біз қадам басып келе жатырмыз. Қазір анық жаңағы көне ғимараттың бірі қуыршақ театры отыр. Сіздердің театрларыңызда, ғимараттарыңызда мәз емес, сөзінің шыны керек. Мен осы мәселені сұрайын деп отырмын. Бір кездері осы мәселе көтерілді, иә. Бұл кинотеатрға арналған ғимарат, яғни сахнаның арт жағының кеңдігі, гримерный жаңа бөлмелердің жоқтығы, олар даламен айланып кіріп жүгіріп шығатын мәселелер айтылды. Осы мәселелер әлі де шешілген жоқ. Енді театр басшылығы қандай қызмет атқарып жатыр осы жөнінде? Жалпы барлықтарыңызға белгілі ғой, енді бұрынғы Шымкент кинотеатры қазір енді әзіл-сықақ және сатира театры болып отыр. Жалпы театр болғаннан кейін театрда жан-жақты өзіне сай ғимарат болып атса, ол нұр үстіне нұр. Енді қазақта айтады ғой, енді жоқтан бар шығарып деп. Қолдан келгенше сол жоқтан бар шығарып, жан-жағының барлығына қосымша жаңағы қосып деген сияқты, сахнаны алдына тартып, ұзартып деген сияқты. Ары тартып, бері тартып десеңізші. Енді ана өнерге деген ол құштарлық, сосын жаңағы өнерге деген жастарды алға сүйрейтін мынандай белді азаматтар, жаңағы Уәлибек, Жүсіп ағаларымыз сияқты үлкен азаматтар осы жастардың барлығын алға сүйреп, осының барлығына демеу болып, жалпы айтқанда көп жерлерде өздері демеушілік жасап, осы істің ары қарай жандануына, өркендеуіне жұмсасып жатқан жағдайы бар. Дегенмен де енді қарап отырғанымыз жоқ. Бұл алмаймыз, алға қарап сүйретеміз. Иә, бұл туралы басқармаға да, әкімшілікке де, барлық жерге жалпы ұсыныс берілген. Енді биыл болады, келесі жылы болады деген үміт бар. Олар кісілерде жоқ демейді, болашақта жасаймыз, қарастырамыз деген уәделерде бар. Жалпы өнер адамдары өлермен болады, бұл нәрсеге аса бір мән бере бермейтінде тұстар болады. Бізге келіп түскен бір хат бар екен. Біздің қалада осындай театр ұжымдарын бар екенін білмеппін. Хабардан көріп қуанып отырмын. Жаңа маусымды асыға күтеміз, сіздердің сәттілік тілейміз, керемет дүниелер көп болсын дейді. Театрға барғым келсе де жіберіп алып жатамын. Алдын ала жариялайсыздар ма? Болатын күнін, уақытын қайдан бақылап отыруға болады дейді біздің көрермендер. Бізде қазір жаңа жоғарыда айтып өттім, әлеуметтік желі жақсы дамыған. Инстаграм желісі бар, Фейсбук желісі бар. Одан қалса Арбатта барлық театрларымызға, барлық мәдени мекемелер, мәдени ошақтарындағы өткізілетін іс-шаралар, жоспарлар, Арбаттағы үлкен жарнамалық шиттар дейміз ғой, сол жерде тұр. Барлығымыздың бір айлық жоспарларымыз міндетті түрде тұрады. Одан қала берді, әр қайсымыздың, әр театрдың өзінің есігінің алдындағы жарнамалық шиттерде де тұрады. Сондықтан ол қазіргі заманда ол жіберіп алып, жаңағы білмей қалдым, естімей қалдым деген жаңағы не болмайтын шығар. Жарнамамыз енді жан-жақтан жүріп жатыр. Енді опера театры да, сатира театрының да ақпараттық жарнама бөлімдері, қуыршақ театрының ол өз алдына. Әрқайсымыздың әлеуметтік желідегі парақшаларымыз бар. Сол парақшалар арқылы ең болмағанда білуге болады. Айлық жоспарлар, апталық жоспарлар, күнделікті қандай не болып жатыр, кім қандай қонақ келіп жатыр, қандай іс-шараларымыз өтіп жатыр, барлығы сол жерде жарияланып тұрады, тұрақты түрде. Спектакльдердің сахналануы, кез келген дүниенің керемет болып шығуы, бұл келген көрерменнің көз жауын алатын бірінші безендіру мәселесі, иә. Біз осы жағынан кедей емеспіз ба? Жоқ.
Құдайға шүкір деп айтамыз. Жаңағы өзіңіз айтпақшы жоқ деп отырсақ, ол жоқ болып қала береміз. Біз барымен мүмкіндігінше жоқты бар қылып, барды асырып жатқан жағдайымыз бар. Бізде жаңағы қоршақ және жасөспірімдер театры болғасын, балалардың көзін жауын алатындай қызылды, жасылды жаңағы безендірулеріміз, қоршақтарымыздың жасалулары, олардың механикасы жаңағы ешқандай кедергі туындап жатқан жоқ бізде. Заманауи әдіс бұл декорациясы сахнаға көшіп жатырмыз. Енді ақш пен Европада бұл машықтанып қалған, қолға алынған іс. Мәдени ошақтары қазіргі таңда үшті форматтада жұмыс істеп, декорацияны тіптен қажет етпейтін жағдайдамыз. Қамар сұлу дәл солай жағдайда қойылды. Менің білуімше, менің көрімше. Қамар сұлу қойылды бізде, сонымен қатар Қыз Жібек операсы, сонымен қатар бізде осы жақында өткен Золушка операмызда біздің жаңа форматта өтті. Ол бағанағы видео контент дейді, видео проектормен жасалынған опералар. Ол енді қазіргі заманның заманауи үлгісіндегі опералар. Оның өзінен біз көп нәрсе ұтып отырмыз. Бізде мынау бағана жарық мәселесінде өзіңіз қозғап қалдыңыз. Бізде жетіспеушіліктер бар жарық мәселесіне келетін болсақ. Сол нәрсені мынау кішкене біз видео проекторды қолдана отырып, сондай кем дүние тұстарымызды сол проектормен жауып, кішкене мынау оның үстіне көрерменнің де көзқарасы өзгеріп, осындай да бар екен ғой деген сияқты. Иә, жарайды, ол проекторды пайдаланамыз, декорация сахналы жасаймыз дейміз, бірақ оған маман тапшылығы тағы да осы жерде келіп тірелетін тұс бар. Әрине, ол тұсы да бар. Менің білуімше, Қамар сұлуға сіздер шетелден алдырдыңыздар. Шетелден алдырдық, иә. Біздерде мамандар бар, бірақ жалақы мәселесі төмен. Мен айтар едім. Ол мамандар жалақын жоғары. Жалақысы, алатын айлық жалақысы төмен. Өкінішке орай. 60 мың, 70 мың, 80 мың потолок дейді ғой, ең жоғарғысы. Сондай болады. Біздің артистерде де дәл сондай. Бірақ та соған қарамай, жаңағы ол кісілер еңбектеніп жұмыс істеп, себебі олар шынымен өнерді сүйеді. Біздің қазіргі жастарымыз да бар. Бізде қазір мектепті бітірген жас түлектеріміз, мектеп бітірген әлі оқуға енді осы өнерді таңдап түсіп жатыр, бірақ осы өнерге келгісі келеді. Өкінішке орай бізде шектеу бар. Диплом жоқ па, ала алмайсың. Дипломсыз алдың ба, ең төменгі айлық жалақымен қамтамасыз етесің. Бір-екі айдан кейін ол кетіп қалады. Әрине, кетпесе де істейді, бірақ ода қалай айтсам екен, стимул дейді ғой. Стимул, иә. Құлшыныс болмайды, жаңа қызығушылығы төмен дейді, мәдениет, өнер дегенде сүйгендегім осыма әлі айлығым, шайлығыма жетпейді деген сияқты сұрақтар туындайды. Фариза қаным, жаңағы қойып жатқан мәселеңіз өте өзекті мәселенің бірі, бүгінгі актуалы проблеманың бірі. Мысалға айтып отырмыз ғой, біздің енді сахнамыз кішкентай, театрға лайықты емес деп. Негізі сіз айтып отырғандай, жаңағы трейді үлкен форматтың барлығын қоюға, қою үшін соған сахна лайықты болу керек бірінші. Дұрыс айтасыз. Біздің сахнамыз оған лайықты емес. Шағын, кішкентай, оның барлығы сыймайды. Сол себепті де біз қазір мысалға дайындап жатқан мына Шымкент көрікті мекенім деп отырған қойылымымызды біз Шанин театрының сахнасы үлкен, сол театрға бір жағы зал үлкен дайындап, осы заманауи барлық құрылғылардың барлығын сол жерде қолданбақшымыз. Сіз айтып отқан жаңа трейдіңіз бар, үлкен формат бар, соның барлығын біз осы сахнада қолданып, халыққа бір үлкен жалпы айтқанда заманауи түрде қуаныш сыйламақшымыз. Қазір енді бағанағы көрермендерімізде мынау интернет әлемі дамыған заман ғой қазір. Сондықтан да көздің жауын тартатындай, халықты театрға шақыратындай, соларды өнерге баулайтындай бізде осы заманның талабына сай жүріп отыруымыз керек біз. Бірақ енді трейдеге де біз мүлдем көшіп кеткен жоқ біз. Біз арасында өзіміздің сол қазақ операларымыздың, өзіміздің баяғы қазақтың кәдімгі қол өнер шеберлерінен, өзіміздің театрымыздағы бағанағы бутафор кісілеріміз бар, художник кісілеріміз бар, сол кісілердің керемет қол өнерлерінің бұйымдарын сахнаға шығарған кездерімізде болды. Қамар сұлуда да шықты, Қыз Жібек операсында да ол шықты, ондай қол өнер шеберлерде. Біздің Шымкент, үшінші мегаполис, көне қала дейміз,
Аллаға шүкір, бізді театр деген жеткілікті, орыс тілінде, өзбек тілінде театрымыз бар, операмыз бар, сатирамыз бар, қуыршағымыз бар, драма театрымыз бар, біздің мәдени ошақтарымыз өте көп, филармониямыз бар деген секілді. Бірақ дәл қазіргі таңда шынында да театрға, театр сыны бар ма деген сауал туындайды. Жарайды. Тақыр жерден театр тұрғызып, аз жалақыға жұмыс деп, пәтерсіз болса да құлшыныспен өнерді сүйгесін қызмет етіп жатыр. Ал театр сыны жағышы сыналып жатырма, орнына қайтадан сол дүние келіп жатырма, кем-кетістік айтылып жатырма, осы үшін дүние айтасыздар. Сынақ бар, сыналу да керек. Сынсыз болмайды. Сынсыз болмайды. Біз мынау... Жоқ, сынақ бар, сынау қажет, бірақ соны сынайтын мамандар, жаңағы біздің Ашырбек Сығай ағамыз айтпақшы, шын болу керек деп айтып жатады. Әрине бар, біздің алдыңғы буын ағаларымыз бар, осы театрды, өнерді сүйетін, осы өнерді өмірін бәрін арнаған кісілеріміз бар. Келеді бізге, көрермен болады, айтады. Әр театрда көркемдік кеңес бар. Өздерінде. Ол көркемдік кеңестің ішінде мәдениет қайраткерлері, жаңағы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткерлері, жаңағы театр сыншылары, мысалы драматургтер, режиссерлар сол көркемдік кеңестің құрамында бар. Ол көркемдік кеңес әр жаңа қойылым жоспарланған кезде бір жиналады, осындайды алайық деп едік. Сіздердің көз қарастарыңыз қалай? Біздің жергілікті тұрғындар, жергілікті көрермен қабылдай алады ма? Біздің менталитетке қалай болады екен деген сияқты бір неше сатыдан өтеді әрбір қойылым. Барлық театрда ондай нәрсе бар. Көркемдік кеңестен өтеді. Сол кісілер мақұлдайды, хаттама түзіледі. Сосын кем барып ол қойылым сапарға шығады, үлкен кемеге. Сатираға айтылып жататын сын көп шығар. Енді жалпы сатираға деп айтқанда сатираға көп сын айтыла бермейді. Себебі сатира енді басқа драмат театрларға қарағанда бұл енді жеңілдеу жанр ғой бұл. Жеңілдеу жанр деп айтамыз, бірақ күлдіру көрерменді өте қиын. Күлдіру қиын. Жылату оңай. Иә. Бірақ енді оны күлдіру үшін сол күлдіретіндей тәжірибелі біздің мамандарымыз, жаңа айтып отырмын ғой, Уәлибек ағамызбенен Жүсіп ағамыз бастаған топ өздеріңізге белгілі ғой. Басқа драмалар мен комедияларға қарағанда біздің сазды думанды қойылымдарымыз әр болған сайын өздеріңіз білесіздер, билет табылмайды. Біздің өзіміздің залымыздың өзі жаңа 200 орындыққа жетпейді, бізге әр қойылымға 300-400-500 адамға дейін жиналады. Сол кезде біз бір күнде 2-3 рет қоюға мәжбүр боламыз. Осылай қылып қойып та жатырмыз. Егер үлкен жаңа залымыз болса, 1-2 рет қойып, көрерменнің көңілінен шығар едік. Бірақ енді жаңағыдай аса қатты сатираға деген бүгінгі таңға дейін енді сын айт хабарласқан қала тұрғындары, болмаса қонақтары болған жоқ. Бірақ енді негізі сын түзелмейді, мін түзелмейді дейді ғой. Негізі сынның айтылғаны дұрыс. Бар жерде сын жүреді. Жұмыс жоқ болса, ол сын болмайды. Біздің уақытымызда өз соңына таяпты. Екі ауыз сөзбен бір қорытынды жақсы көрермендерге айтатын жылы лебіздеріңіз болса, кеңестеріңіз болса. Жалпы құрметті көрермендер, түскі уақыт, түскі астарыңыз дәмді болсын. Шымкент қалалық опера және балет театры бар 3-ші мегаполисте. Келіңіздер, көрермен болыңыздар. Қазіргі таңда әлемдік деңгейдегі қазақ операсының жұлдызы Майра Мұхаммед қызының басқаруымен мінекей Шымкент қаласының төрінде орналасқанбыз. Келіңіздер, жаңа біздің операмыздың жаңа форматындағы операларымызды көріп көрермен көзайым болыңыздар. Мен айтар едім, мәдениетіміз мәңгілік, өнеріміз өлмес болсын. Жастарымыздың рухани байлығы молынан болсын. Енді қадірменді көрермендер, қала тұрғындары, қонақтар, әр уақытта өнер деген ол бір халықтың арасындағы рухани азық. Сол себепті театрға келіңіздер, барлық театрға, оның ішінде өздеріңізге
өте жақын әзіл сықақты қоса алып жүретін, драманы, комедияны қоса бірге көрсететін сатира театрына келіңіздер. Сіздердің құрметтеріңізге мен тағы да қайталап айтам. Шымкент көрікті мекенім атты біздің жаңа қойылымымыз болады. 42 айында барлықтарыңызды асыға күтеміз. Театрда. Рахмет, келіңіздер. Біздің өнеріміз ешқашан төмен түспесін. Қандай ғимаратта отырсақ та, қандай жалақы алсақ та, өнерге деген құрмет әрқашанда биікте тұрады деп ойлаймыз. Мұхтар Әуезов театр сымбатты өнердің ішіндегі ең зор өнердің бірі деді. Осы зор өнерімізді өлтірмей, тасын өрге домалататын өнер иелері аман болсын. Театр репертуарының да, қойылымның да керемет шығуы режиссердің мықтылығына байланысты. Режиссер театрдың қазығы болса, ал өнер халықтың рухани азығы. Сахнамызда жүретін саңлақтарымыз көп болсын деген етпен хабарымыз тамамдаймыз. Театрға барып, таза туындыны тамашалай жүріңіз.